Саламатсыздар ма? Есімім Маулен, Спанкулов заңгерлік компаниясының негізін қалаушысымын. Бүгінгі тақырып арнайы шот ашу. Осы видеода арнайы шот дегеніміз не? Оның пайдасы қандай? Арнайы шотке арест қоюға бола ма? Және де арнайы шотты қалай ашамыз деген сұрақтарға жауап беретін боламын. Каналға тіркеліп, лайк басып, видеоларды достарыңызға таратыңыздар. Арнайы шот орысша айтқанда специальный шот деп аталады. Арнайы шот не үшін керек деген сұраққа жауап берейін. Егер де сізде арнайы шот болса, қанша жерден қарыздарыңыз, қанша жерден кредиттеріңіз болса да, ешкім тиісе алмайтын банктегі шот осы арнайы шот. Егер де сіздерге коллекторлар звондап, балаларыңыздың пособиясын алып алам, инвалидностьтің пособиясын алып алам деген сөздер айтып жататын болса, ондай коллекторлардың өтіріктеріне сенбеңіздер. Даже мемлекетке қарыз болсаңыз, арнайы шоттарыңызға даже мемлекет те тиісе алмайды. Арнайы шоттар заңмен қорғалған, сондықтан арнайы шоттағы ақша арестке түспейді. Банктың қарыздарын жабуға қолданылмайды. Сот орындаушылары бұл арнайы шоттағы ақшаны тартып ала алмайды. Мысалы, сізде банкте кредиттік қарыздарыңыз болса, банк сіздің шоттарыңызды арестке қойып, шоттарыңыздағы барлық ақшаны шешіп алады. Ал осындай арнайы шоттарыңыз болса, банк арест қоя алмайды. Ал енді арнайы шотты кімдер аша алады деген сұраққа жауап берейін. Арнайы шотты арнайы пособия алатындар, яғни алимент алатындар, мүгедектікке байланысты пособия алатын адамдар. Бір сөзбен айтқанда, мемлекет тарапынан төлемақы алатын адамдар аша алады. Назар аударыңыз, арнайы шоттарға тек осы төлемдер бойынша ғана ақша аударылады, және банк арнайы шотқа ақша қай жақтан түсіп жатқанын бақылауда ұстайды. Арнайы шотты қалай ашуға болады деген сұраққа тоқталайық. Арнайы шоттарды ашу үшін банкке жеке куәлікті алып барасыз, және арнайы шотты қандай мақсатта ашып жатқаныңызды түсіндіретін арыз тапсырасыз. Ал кәмелеттік жасқа толмаған, балаларды асырауға арналған алименттерді алушы жандар қосымша алимент төлеу міндеттелген сот актісінің копиясын немесе нотариуспен бекітілген келісімді ұсыну керек. Сонымен қатар арнайы шотты Қазпошта бөлімшелерінен де аштыруға болады. Шотты ашатын кезде ұялмай барлығын сұрап алу керек. Шотты арестке қойылмайтын спецшот ашқыңыз келетінін ескертіп түсіндіріңіз. Ал егер де сізде қарыздарыңыз болып, алимент немесе басқа пособияны арнайы емес, жай шотта алатын болсаңыз, ақшаларыңызды банктер немесе сот орындаушылар тартып алады. Осындай кезде ол ақшалар мемлекеттен түскенін дәлелдеп қайтарып алуға болады, бірақ ол үлкен жұмыс. Соттасып қырылысқанша уақытылы арнайы шот ашқаныңыз тиімді болады. Ал арнайы шотты жапқыңыз келсе, банкке барып өтініш жазасыз. Жиналған ақша сізге беріледі, немесе өзіңіз сұраныс білдірсеңіз, басқа шоттарыңызға аударылады. Осымен біздің видеомыз өзінің мәресіне жетті. Егер де біздің видео сіздерге ұнап жатса, лайк басып каналға тіркеліңіздер. Назар аударғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.